Жахан, қуаныштымын. Қай жақтансың, брат? Нигерия. Нигериядансың ба, не? Кім танисың, Медетті? Жоқ. Сергей, Сергей танымайсың ба, Сергейді? Танисың ба, серьезно? Қойшы. Е, көрсе сәлем айт. Кет. Все, все, кеттік. Е, дос балам ғой, Жалғас деген. Танысып. Қап қара. Ал, маған айттың ба, не? Жоқ, ей, маған айттың ба? Жоқ, жоқ, деймін, нормально. Жоқ, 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 нормально, нормально. Қап қарасың ғой. Тё, вот это прикольно. Е, досым, е, досым, қайдасың, е? Е, мен мындамын. Е, Досым. Е, мына екеуің бар. Баласы мен папасы сияқты қордық мен досым. Жаныма адал менің досым. Тағдырда. Е, досым, емес па? Ішпедік па? Е, қордық, әркім өз разы. Ей, досым. Қарындас, сізбен танысуға бола ма? Мен қортық жігіттермен таныспаймын. Етші. Нормально. Қордық қыздар ұнамайды маған. Бұлтанып тұрып күндей күлемін. Дос пен дұшпанға бірдей тілегім.